Шахардағы көпқабатты үйдің тұрғындары арнамызға шағымданып, аптап ыстықта тұншығып жатқанын айтты. Пәтерде тұрмақ түгілі үйдің маңына жолау мүмкін емес дейді олар. Жертөледегі жылыту құбырлары нәжіс суының астында қалып қойған. Пәтер иесі кооперативі тарапынан да ешқандай әрекет жоқ деп шағымданды. Тараптарда тыңдап қайтқан әріптесім Гүлсер Амарат толығырақ баяндайды. Каждый өздеріміз 1000 жарымнан ақша төлейміз. Былтырдан бері есік таша алмайсың. Мына подвалдың іші бәрі дейтін вообще тарақан, ішіне дейтін жоқ-міс жоқ, айтыру дым істелінбейді, қиысқа біздерге ештеңе істемейді, тек ақшасын алады болды. Назарбаев көшесіндегі 232-ші үйдің қазіргі жағдайы осындай. Бес қабатты үйдің жертөлесінен шыққан жағымсыз иіс пәтерді тұрмақ ауланы да жайлап алған. Үйдің маңына жақындаудың өзі мұң. Мазасы қашқан тұрғындар күлімсі иіс біраздан бері пайда болған айтады. Олар бұған коммуналды қызмет көрсетуші мекемені кінәлап отыр. Күрескендеріне біраз жылдың жүзі болған, бірақ еш нәтиже жоқ дейді. Мы живем на четвертом этаже. Біз төртінші қабатта тұрамыз. Иіс деген қолқаны қабат. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына да жергілікті әкімдікке де жолықтым, бірақ мардымды жауап ала алмадым. Мен біздің үйге тұрғын үй қызмет көрсетуші кәсіпорынға да жолықтым, бірақ олардың жауабында кәріз желілерін қажетсіз нәрсемен толтыра бермеу жөнінде айтылған. Бірақ біз ай сайын не үшін ақша төлеп отырмыз? Олардың жарғыларында тұрғын үйді санитарлық талаптарға сай бақылау туралы айтылған, бірақ бұл не масқара? Ешқандай бақылау жоқ. Жертөледен жағымсыз иіс шығады, ал уақытылы шығарылмайтын қоқыс үйінділері мен көптен жөнде көрмеген аңғал-саңғал кіреберістер жұртшылықты әбден ығырқылды. Тұрғындардың айтуынша ауладағы қоқыс жәшіктерінің айналасы айлап тазартылмаған. Бұрын негізі болған жоқ, қазір деген жел тұрғанда мына мусордың бәрі прямо үйге дейін кіріп кетеді. Сосын жаңа айтқан шығар, біздің подвал деген өте иіс прямо үйде ұйықтауға невозможно. Төменнен подвалдан иіс жоғарғы этажға дейін көтеріледі. Енді қанша айтып отырса да, КСК-лар ешқандай мер қолданбайды, ешқандай ремонт ештеңе жоқ. Әсіресе мына мусор, бәрі жан-жағымызда мусор, іште де мусор, сыртта да мусор. Тұрғындар бұған коммуналды қызмет көрсетуші жылды залға пәтер иелер кооперативін кінәлайды. Мәселенің анық-қанығын білу үшін пәтер иелер кооперативі басшысына жолығуды жөн деп таптық. Бірақ түсірілім тобының кенеттен пайда болуы жұмыс уақытында жайбарақат әңгіме дүкен құрған оларды біраз әуре-сарсаңға салды. Сонда да қаймығар емес, келеңсіз жағдайдың қалыптасуына тұрғындардың салғырттығы себеп деген уәж айтады. Так, чистые деньги, где деньги? Вы мне скажите, с какого дома забрать деньги и сделать у них? Вот смотрите, 232, 32 квартиры, всего-навсего. На 1, так, на 1 августа 221 тысяча задолженность. Сходите бесплатно, возьмите буханку хлеба. Сходите. Когда вам дадут в магазине буханку хлеба бесплатно, тогда вы придете, мне скажете. Тұрғын үй инспекциясының мамандары апта сайын әрбір кооператив жұмысына мониторинг жүргізуде. Жауапкершіліктен жұрдай пәтер иелер кооперативтерінің арасында жұлдыз алға коммуналдық мекемесі де бар. Мамыр айында кәсіпорынға өз міндетін толық орындамаған үшін хаттама да толтырылған. Үш ай болды, әзірге еш нәтиже жоқ. Жұлдыз алға пәтер иелер кооперативі атқаратын көмек қызмет көрсететін үйде көптеген кемшіліктер көрсетіліп отыр. Кейбір тұрғындардың ақша төлемеуін айтып отыр, соны алға тартып отыр. Дегенмен ол пик қызметкерлері ол үйді өзінің қарауына алғандықтан кейін үйді толықтай санитарлық техникалық қызмет көрсетуіне тиісті. Жертөледен шыққан күлімсі иіс аптап ыстықта айналаға таралып, күллі тұрғындардың тынысын тарылтуда. Лас суға үймелеген шыбын шіркей, құрт құмырсқа да көпшіліктің діңкесін құртты. Сондықтан мазасы қашқан тұрғындар шұғыл түрде шара қолдануды талап етеді. Гүлсер Амарат, Талғат Мұратбаев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.